Сергей есімді азамат өзінің немістің Бетхан тұқымынан шыққан жасмин атты итіне электронды чип орнату үшін келіп отыр. Чиптің тиімділігі туралы ғаламтор беттерінен оқып біліпті. Благодаря чипированию... Негізі бұл әлемде бар тәжірибе екен. Иті мен мысықтарына осындай чип орнатқан иелері өз жануарын жоғалтып аламын деп уайымдамайды. Менің итім шетелге халықаралық көрмелерге жиі шығатындықтан мен үшін бұл өте тиімді. Электронды чипті иттің иесі мен мекенжайы туралы ақпарат бірыңғай базаға орнатылады. Микрочип көлемі күріштің дәні секілді биологиялық инертті шынадан жасалған капсула ішіне салынатын, жеке бағдарламалық нөмірі бар шағын құрылғы. Микрочипте батарея болмайды, ол сканердің көмегімен іске қосылады. Бұл құрылғыны не үшін орнатады және оның негізгі қызметі жайлы мамандар былай деп жауап қатады. Чипирование это метод идентификации животного. Сканердің әрекет ету өрісіне түскен кезде микрочип оның магниттік өрісінен қуат алып, бірегей 15 таңбалы нөмірді радиосигналмен жібереді. Сканер бұл нөмірді дисплейде көрсетеді. Чип өмір бойғы электронды сәйкестендіруді қамтамасыз етіп, жануарыңызды жоғалудан немесе ұрланудан қорғайды. Орта есеппен алғанда бұл іс-шараның құны 5000 теңге шамасында. Микрочип тер астына шприц көмегімен енгізіледі. Бұл рәсім жануарлар үшін залалсыз, мүлдем ауыртпайды. Таңбалау, ен салумен салыстырғанда бұл шара әдеттегі екпе сияқты. Операция немесе анестезия қажет емес. Микрочипті ветеринарға барған кезде енгізуге болады. Если владелец собаки... Жануардың жоғалуы немесе ұрлануы мүмкін. Электронды паспорт жануардың иесін еш кедергісіз тауып, жануарды үйіне қайтаруға кепіл болады. Сонымен қатар сақтандыру компаниялары тек чиптелген жануарларды ғана сақтандырады. Еуроодақ елдерінде чипі жоқ жануарларды алып жүруге тыйым салынған. Электронды сәйкестендіру сату үшін өрістелетін асыл тұқымды жануарлар туралы заңмен реттеледі. Ол ветеринарлардың малдың күйі туралы жазбаларды автоматтандырылған түрде жүргізуіне мүмкіндік береді. Жануарды тауып алған адам ең жақын жерде орналасқан сканерімен жабдықталған ветеринарлық клиникаға барып, сканер арқылы чиптің нөмірін анықтайды. Содан соң бұл нөмірді жануардың иесін іздеу бөліміне енгізу қажет. Онда иесінің мекенжайы мен телефоны көрсетіледі. Содан соң сол телефон бойынша хабарласа аласыз. Яғни чипі бар үй жануарларын жоғалтып алсаңыз да, тез арада тауып алуға мүмкіндік бар.